Достар, сіздермен бірге мен, Мико KZ, және де бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода мега конкурстың нелерін ауыстыратын боламыз. Кішкене алыншы видеомызға кеттік. Достар, бірінші шарттарын айтып кетейін. Шарттары: маған тіркелесіздер, сөйтіп маған, в общем, тіркелесіздер, сөйтіп комментария жазасыздар көп қылып. Комментарияны, алдыңғы видео комментарияны өшіріп тастаппын ғой, жазбайтын қылып. В общем, мен қатысамын, мен қатысамын деп көп жазасыздар немесе любой комментарий, даже абб абб деп жазсаңыздар да бола береді. Сосын, достар, не қазір тағы да не бар еді? Комментарийға жазып кет, көп комментарий жазасыздар, осы видеоға лайк басасыздар. Осы видеода соңғы маған тіркелген үш адамға, соңғы тіркелген үш адамға сол үш, бір, екі, үшінші орындарды беретін боламын. Үшінші орынға превью, ава, сосын не жасайтын боламын? Бес подписчик қосып беретін боламын. Сосын екінші орынға пиар, аба, превью, бес подписчик. Сосын бірінші орынға, достар, бірінші орынға ше, достар, ава, превью, бес подписчик, пиар, сосын, достар, 100 теңге, 100 теңге беретін боламын сіздерге. В общем, солай, мега конкурс өте күшті. Бірінші орынға 100 теңге беремін. Достар, қараңыздар, менде 10 подписчикке жетіпті, достар. Мега конкурс, алдыңғы мега конкурс ол, в общем, не болмайды, ол керек те емес десек те болады. Мен тағы да заттар қостым, қалай превью жасайды. В общем, 10 подписчикке жеткізіп тастапсыздар, енді 30 подписчикке жеткізейік, достар. Осы 30 подписчикке жеткен кезде тағы да мега конкурс болады. Ода даже 200 теңге беруім де мүмкін. Сол екінші орынға 100 теңге деген сияқты да, достар. Сосын шапка, бірінші орынға шапка жасап беретін боламын, шапка. Үшінші орын, негізі үшінші орынның өзі нормаль, сол үшінші орынның өзі нормально, достар. В общем, солай, достар. Мынаны өшіріп тастасақ та болады. Бұл мега конкурста Бұны өшіріп тастасақ та болады, бірақ өшірмей ақ қояйық. В общем, достар, арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Мен сосын екінші канал ашатын боламын, сосын телеграм канал ашатын боламын, сол мега конкурсқа орай ашатын боламын. Соның барлығын телеграмға жазатын боласыздар, телеграмнан жазасыздар. Сосын, достар, мен телеграмыма заттар саламын, кейбір кезде мод салып кетуім мүмкін, кейбір кезде мод саламын, кейбір кезде в общем, солай, сол жақта жазысамыз барлығымыз. Мега конкурс, в общем, солай. Сіздермен болған мен, Мико KZ. Сау болыңыздар. Мына қызыл подписаться деген кнопкасын басып кетіңіздер. 30 подписчикке жеткізбей, сол кезде мега конкурс болады. Сау болыңыздар, лайк басып кетіңіздер онда.